Кәсіпкерлікті дамыту үшін жағдай жасалу керек. Бұл мәселені қала әкімімен кездескен шағын және орта бизнес өкілдері айтты. Еркін форматта ұйымдастырылған жиында кәсіпкерлер жол және жарық қымбатшылық мәселелерін тілге тиек етті. Толығырақ Нұрсұлтан Нұрсейіт баяндайды. Мария Амирова 10 жылдан бері кәсіпкерлікпен айналысып келеді. Соңғы 2 жылда пандемия салдарынан ісі тұралап қалған. Атырау Индер трассасымен өтетін жолдың бойы, 9 жолдың торабында тұрамыз. Сол жерден мынау біздің шығыс базарына халықтың келіп кетуі үшін бізге автобус аялдамасын сұрағанымызға осы 18 жылдан бері қарай жазып келе жатырмын. Ең бірінші мәселен мен 8-ші автобус мынау контейнер, микроконтейнер деп аталатын ауды мөлшек ауданнан айналып кетеді соңғы. Соны ары қарай бір аялдама созуды сұрағанбыз. Қала әкімі жарық мәселесін қалыпқа келтіру бойынша ешқандай проблема жоқ екенін атап өтіп, алдағы уақытта жұмыстар жасалатынын айтты. Ал жол мәселесіне келер болсақ, әкімнің айтуынша, биыл бірліктен Томарлы ықшам ауданына дейінгі жол тұрабын 4 жолаққа ұзарту жұмыстары жоспарда бар. Кезінде негіз ол жолдан Талғайраннан бері қарай кішкене қате бастаған. Себебі ол жақта движение аз. Негізгі движение бізде Жұлдызбен Көктемгі основной масса кіретін шығатын. Сондықтан біз қазір биылғы жылы ем болмағанда сол көктем жұлдыздарды жауып саймыз ба деп жоспарлаудымыз. Сол кезде ол жолдында бүкіл остановкалары қойылады, проекті бойынша жарығы қойылады, остановкалары қойылады, жаяу жүргіншілер жолдар қойылады, ол жер реттеледі. А мына қарама-қарсы жағын шығыс базарына, шынымен де ол солай. Бер жағына қалаға шығатын остановка барда, қаладан кеткен жақтағы остановка жоқ. Қазір біз 30 остановкаға тапсырыс беріп қойдық бюджеттің есебінен. Сол бір остановканы как раз сол жерге онда қою керек. Кәсіпкерлер мәселесіне құлақ түрген қала әкімі 2 аптада бір рет бизнесмендермен сауалы бойынша жиын өткізіп тұратынын айтты. 2 аптада бір рет па, мен өзім приемымды атамекенде өткізіп тұрсам, қалай қарайсыздар? Да, онда кәсіпкерлерді тек кәсіпкерлік мәселе бойынша 2 аптада бір рет Серік Бақшанұлы жазып қойыңыз. Атамекенге барып, онда мен сол жерде онда қабылдау өткізейін. Онда біздегі приемдағы жазылған кәсіпкерлердің барлығын онда атамекенге аударып, мен пікірім, өзімнің ниетім, кәсіпкерлер маған бір ай жарым кіре алмайтындай мүмкіндік болмау керек. Әр кеткенде бір аптаның ішінде, бір апта жарымның ішінде маған келе алатындай мүмкіндік болу керек. Оны біз ұйымдастырамыз, мен оған уәде беремін. Өз кезегінде қала әкімі бас қосуға көтерілген мәселелер кезең-кезеңмен шешілетінін жеткізді. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Айбек Ғалымов, жаңалық қызметі.